Елді мекендердің оқушыларын мектепке тасымалдау үшін қосымша 23 автобус сатып алынады. Қазақстан Республикасының премьер-министрі Әлихан Смайыловтың төрағалығымен өткен үкімет отырысында облыс әкімі Серік Шапкенов аймақтағы білім беру ұйымдарының жаңа 2023-2024 оқу жылына дайындығы туралы баяндама жасады. Өңір басшысының айтуынша, облыста жаңа оқу жылына 143 мың оқушыны қабылдау жоспарланған. Сонымен қатар, биыл білім беру ұйымдарының материалдық-техникалық базасын нығайтуға 4 миллиард 547 мың теңге бөлінді. Оған қоса жаңа оқу жылында Шалғай ауылда тұратын 4561 оқушыны тасымалдау үшін жаңадан автобустар сатып алынады. Айта кету керек, модернизациялау жұмыстарына жататын 25 мектептің бүгінгі күні 5-еуі толықтай аяқталды. Қалған 20 мектепте бірнеше бағытта жұмыстар жүруде. Модернизациялау бағытындағы жұмыстар жылдың аяғына дейін іске асырылады. Үкімет отырысынан кейін облыс әкімі жауапты сала басшыларына жұмыс қарқынын жеделдетуді тапсырды. Сондай-ақ қала әкіміне 25 тамызға дейін барлық мектепке оқулықтар жеткізу қажеттігін басты назарда ұстауда міндеттеді. 4,5 оқушы бізде тасымалды қажет етеді. 3 километрден астам жерде нормативке сәйкес қазіргі таңда 49 автокөлік тасымалы көрсететін болса, қосымша 23 жаңа автобус сатып алынатын болады. Оған қосымша 1,1 миллиард теңге қаражатын бөлдік. Ыстық тамаққа келетін болса, 1-4 сыныптардың барлық оқушылары ыстық тамақпен қамтамасыз етіледі. Сонымен қатар 11 сыныптардың ішінде әлеуметтік аз қамтылған отбасыларда балдары 100% қамтылатын болады.